Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Біліп жүремінге жазыламыз, біліп жүремінге лайк басамыз. Каспиде өзімен өзі ақша кете берсе, міндетті түрде 99-99-ға звондаңыз, немесе әлеуметтік желілеріне жазыңыз. Өкінішке орай, барлық әлеуметтік желілер тез жауап бермейді. Бірақ бір күннен артық жауап бермесе, сіздің хабарламаңыз төменге түсіп кетті деген сөз. Оны қайтадан сұрақ қойыңыз, немесе 99-99-ға звондаңыз. Менде болды, ай сайын ақша кетіп отырды. Мен қазір соның шешімімен жүрмін. Неге өзімен өзі кете береді? Сіз бір ойынға жарылып қойдыңыз, ал онда ереже бар. Сізден ай сайын қызмет көрсеткен үшін ақша алып отырамыз деп. Ол ойын болуы мүмкін, сайт болуы мүмкін, программа болуы мүмкін, кез келген нәрсе болуы мүмкін. Ереже бар. Өкінішке орай, Қазақстан Республикасының заңы бойынша ол ақшаны сіз қайтара алмайсыз. Себебі сіз жіберген адамның ақшасын алумен бірдей. Мысалы, сіз біреуге ақша бердіңіз, ол портмонесіне салды, сіз ол портмонесін рұқсатсыз алып, өзіңіздің ақшаңызды алып алғанымен бірдей. Ол дұрыс емес. Өкінішке орай қайтару мүмкін емес дейді. Сондықтан ақша өзімен өзі кете берсе, Каспи Голдта выписка деген бар. Яғни қайда, қанша, сумма, сағат нешеде, не үшін кетіп жатыр деген журнал бар. Соны міндетті түрде көріңіздер. Менің кішкене болса да көмегім тиді деген ойдамын. Біліп жүремінге жазыламын.